Hey, сәлеметсіз бе, мен Нәрсе Пазл. Бүгін біздерде тауық ойыны жейтін боламыз. Ол тауық ойынның екінші бөлімі. Так, бұл екінші бөлімі, бұл тауық ойыны біз алдын осындай қылып жеткізген едік. Мен ақшаны алып отырмын. 200-ге жеткіздім уже. Набар бойынша әріптесім етеді. Қазір, достар, мен ана байытқаннан кейін қосатын боламын. Так, достар, маған 7 алмаз берді біреу. Ақшаны алып отырмын. Так, ақшаны алып, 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 алып. Ох. Так, максимумға жеткізбей қояйық. Достар, айтқанымдай, біз мынандай бірдеңені ашып алмақшы болып тұрмыз. Мен бірақ фермер деп айтқым келген жоқ. Өйткені мен жерлерді ашқым келіп тұр. Вот это да! Бұл тауық та бар бізде. Сиыр да бар бізде. Сиыр шыққан жоқ қой әлі, иә? Тауық бар енді, фермер оны қарайды. Әзірше. А біз болсақ, мынауымызды істеп тастайық. Бірақ алдыңғы бөлім қысқаша болып қалыпты. Бұл екінші бөлім, анау бірінші бөлім. Бұл менде енді айтқанымда бірінші бөліммен қыламын. Бірақ келесі бөлімде неғып деп отырсаңыздар, бұл кеме жанындағы тауықтың бәрін ашқым келген кетіп тұр. Бір максималға жеткізіп, кеме алып әлде. Давай бір әлде максималға жеткізіп. Астана бірінші уровень қылдым. Енді екінші уровень қылмаймын әзірше, просто сіздермен толтырамын оны. Так, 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 шынарыны ма? Окей, жарай. Вот. Так, екінші уровень болғаннан тоқтап қалуым мүмкін. Несі жоқ? Көп теңге табайық. Көп теңге табайық әзірше. Бала, қалғанда 100 мың таба алмай қаласың, мә. Достар, сіздер лайк бассаңыздар, менде сразу 100 мың теңге болады. Басыңыздар, басыңыздар, аямай, басыңыздар, басыңыздар. Сосын мен 100 мың теңгем пайда болып кетеді. Мә, достар, сіздер көп бассыздар, тағы көп бассыздар, сосын мен көп байытын боламын. Тағы да басыңыздар, аямай басыңыздар, аямай. Сосын мен тағы да ақшам көбейіп кетеді. Мә, достар, сізге көп-көп рахмет. Менің ақшам көбейіп беріп жатсыздар. Вау. Енді екінші уровеньге жетсін. Рахмет сіздерге, достар. Лайкты аямай басыңыздар. Сол жерде біз екінші уровеньге көтерілетін боламыз. Достар, мені әрең деген емес енді. Видео көріп, мен екінші уровеньге көтердім мынаны. Екінші этапқа көтердім. Ақшаны алайық. Аямай басыңыздар, лайкты да аямай басыңыздар. Сол жерде мен де аямай басамын ақшаны. Мына тауықты. Бәріміз бірге лайкты да, тауықты да, ақшаны да аямай басайық. О, так. Алтын береді біз. Давай, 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 давай. Сіздер тағы да көп лайк бассаңыздар, менің ақшам көбейіп кетеді. Сосын тез-тез лайк басып тастаңыз. Тастайық. Сіздер лайк басқан сайын менің ақшам көбейе береді. Достар, тауықтың жұмыртқасын жинайын деп жатырмын. Нә, білген білмеймін, бірақ осында. Ұттық біз, 2 алмаз берді. 97. Мен 10 алмаз жинаймын. Сол кезде бірақ. Так. О, міне ашылды жол. Енді болған сатып алу керек, еще бұның қызметшісін алу керек. Тонна, о, тонна. Oh my god. Сіздер лайк басқан едіңіздер. Менің не болып кеткенін қараңыздар. Міне лайк бассыңыздар ма? Ура, сіздерге көп-көп рахмет лайк басқандарыңыз үшін. Әпіші мен лайксы ақшам азгентай болып жүретін едім. Сіздердің арқаларыңыз бәрі. Ақшаны жинап қояйық, максималдыққа жеткізіп. Молодец біз ғой, молодец. Достар, мен қысқаша түсіретін боламын. Әбісі көп сағат па? Сол көретін боласыздар, өзіңіз айтыңыздар, қайтып түсірейін, комментарий жазып кетіңіздер, мен оқитын боламын. Рахмет сіздерге, достар, лайк басып, арнамды көріп жатқандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Алғысымды білдіремін сіздерге. Достар, біз негізінен мен арғы бетте жүргенмін. Мен өзім телефон алып алғам. Өзім анама телефон алып берген болатын. Так, достар, мен алдым мынаны. 2 келем береді, 14 келем. Ақшасы мың қырық екі. Он сегіз. Секунд. Так. 2848. Ой, біз тез, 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 тез мынаны алып байытып тастайық. Ақшаны көп алайық та. Ақшаны көп алған сайын біз мынаны тез-тез байыта бастаймыз. Соны біліп алайық, иә? Тез алып қойдым ғой мынау. Мынау миллионды тез кетіреді екен. Иә, менде миллион бар еді бағана. Миллионның бәрі құртты ғой. Қазір бір В жинаймын, сол кезде жоқ, бір тонна ма, тоннада А ма жинаймын. Қазір сол жинап болғаннан кейін қосатын боламын. Достар, маған мынандай түсті займен. Ол менің тұқымым не болып кетті? Сәл көтерілді. 3 басты тауық бүгін қайтадан шығады, иә. Так, достар, мен миллионды аса алмай жатырмын. Қазір В-ға жеткіземін. Просто маған тауықтарды байыт деп тұр, әпіші миллионға андайға жеткізбесін дейді. Байытуға болады бұдан. Бүгін бір-бірден барып шығайық. Так, бізге ақша өте қатты қажет болған, сол үшін алып алайық өзімізбен. Так, оп, оп, ох, алдық. Енді бізде 6 алмазға біз не істей аламыз? Соны ойластыру керек бізге. Біз 6 алмазға не істей аламыз? Соны ойластырайық. Так, әбісі мен не істей алатынымды білемін мен. Мен өзімді байыта аламын, үйреуге болды. Ақшаны алып алайын. 100 миллион болғанда маған қосамын ба? Жоқ, 10 миллион болғанда қосатын боламын. Достар, менде 10 миллион болды. Айтқанымдай 10 миллион болғанда қосатын боламын дедім ғой, енді 10 миллион болды менде. Менің 10 миллион болды менде. Енді мен сіздер енді аяғыма лайктар басыңыздар. Енді мен 11 миллион болғанда қосатын боламын. Сіздер лайк басып отырыңыздар, отырмай. А мен болса енді кеттік. Міне, менде де 11 миллион болды. Сіздер лайкты басыңыздар, басыңыздар. А сіз арнаға жазылып кетіңіздер, жаңа достарыңызбен бөлісіңіздер. Өзі олар да көріп, менің арнамды білетін болсын деп айтайын. О, достар, осымен видео аяқталды. Қош, сау болыңыздар. Ой, сау болыңыздар.